Жас турист 2023 байқауы Қазақ-Қытай тіл колледжінің ұйымдастыруымен туристік жарыс өтті. Туристік жарыс еліміздің көрікті жерлерін таныстыру арқылы белсенді өмір салтын ұстануға жол ашады. Аюсайдың салқын самал кешінде жастар арнайы туристік лагерь құрып, ошаққа тамақ пісіріп, от жағып, кешкі алауда ән айтып көңіл көтерді. Бұл күні студенттер бір-бірімен етене жақын танысып, көңілді кеш өткізді. Таңертеңмен командалар сайдың тасындай қатар тізіліп, ережемен танысып, өзен жағалай қойылған бөгеттер мен шатыр құруды толықтай шолып өтті. Бас төреші жарыс нұсқаулығымен таныстырып, командалар сайысты бастап кетті. Сегодня я являюсь гостем данного мероприятия, международной экологической экскурсии, спортивно-туристический конкурс. Ну, я хотела, конечно, от своего имени хотела поблагодарить коллектив директора колледжа Талгат Мамурова. Сегодняшнее мероприятие, конкурс, конечно, он показал о том, что на сегодняшний день все колледжи города Алматы также борются за то, чтобы развивался наш город, развивался внутренний туризм. И, конечно, вот участие, сегодня у нас участвовали дети из Алтайского края, дети из Киргизии, из Киргизстана, дети из Узбекистана. И это, конечно, говорит о том, что вот большой потенциал детей, большой потенциал колледжа, которым будет развивать, это, во-первых, это развивает наш, прежде всего, внутренний, развивает наш патриотизм наших детей, его будущее, и самое главное то, что развивается внутренний наш туризм. Күннің аптап ыстығына қарамастан жалынды жас туристеріміз жеңіске деген құлшынысымен аянбай тер төгуде. Жарыстың ерекшелігі әр кезең-кезеңмен қойылған арқан баулар мен интеллектуалды сұрақтарға жауап беру арқылы туристердің кәсіби біліктілігін арттыруға арналған. Жас турист байқауы USAID кәсіпкерлік және іскерлік ортаны дамыту жобасын іске асыру мақсатында өтті. Сонымен қатар жарысқа Өзбекстан және Қырғызстан елдерінен де қатысушылар келді. Бұл жобаның ауқымы кеңейіп, халықаралық дәрежеде өтіп жатыр деп айтуға толықтай негіз бар. Алдағы уақытта бұл жоба дамып, туризм саласына айрықша үлесін қосады деп сенеміз. Жарыс өте жақсы деңгейде өтті деп ойлаймын. Өте қиындықтар өте көп болған жоқ менің ойымша. Және де басқа да командаларда достойны осы жүлдеге. Бірақ бізде де күшіміз бар деп ойлаймын. Өте жақсы әсер алдық. Күшті таныстықтармен таныстық.